Саламатсыздар ма, құрметті қала тұрғындары мен жастары! Бүгін біз интернеттің алаяқтың алдын алу бойынша қала тұрғындары арасында үнпарақтар тарататын боламыз. Ассалаумағалейкум, қалайсыз, амансыз ба? Жағдайыңыз қалай? Біздер мына жастар орталығынан, аудандық. Мына алаяқ дейді, интернет, WhatsApp арқылы, TikTok арқылы ақша шешу, ақша снимать ету бойынша біздер үнпарақтарын таратып жүрміз. Иә, үгіт насихат жұмыстарын жүргізіп жүрдік. Осындай жаңа алаяқтыққа ұрынып қалмаудың алдын. Біздер мына жастар орталығынан боламыз. Біздер мына алаяқтың алдын алу бойынша WhatsApp арқылы ақша шешіп алу, TikTok арқылы ақша шешіп алу, қазір түр түрлі жағдайлар болады, өздеріңіз білесіздер. Мына алдап кету, қазір аударып беремін деп, сондай бойынша үнпарақтар таратып жүрік. Ассалаумағалейкум. Мына алаяқтық бойынша ақша шешіп алу жұмыстарын. Ассалаумағалейкум, қалайсыздар, амансыздар ма? Біздер мына аудандық жастар ресурсы орталығында мынау алаяқтық бойынша қағаз таратып жүрміз. Жолда мына интернетпен немен, неше түрлі енді жол болғасын, машина болғасын. Жақсы, сау болыңыз.